12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Өнеріміз саған Қазақстан фестивалінің эстафетасын қарабалық тұрғындары ыстық ықыласпен қуана қарсы алды. Есімдері беймәлім талант иелері мен кәсіби әнші, бишілер өз өнерлерін паш етуге асықты. Аудан бұл күні ән құшағына бөленді. Қарабалық ауданында Қостанай облысының көркем өнер базары шығармашылығының 36-шы фестивалі өтті. Бұл фестивальға аудандық мәдениет үйінің барлық шығармашылық ұжымдары және көркем өнер базары шығармашылығының ұжымдары қатысты. Барлық ұжымдар өздерінің таланттарын аша білді деген сенімдеміз. Аудан үміт көп, жұмысымыз жүрсін. Қарабалықтар аталмыш іс-шараны ауданның 95 жылдығына арнады. Мерейтоймен тұспа-тұс келген мереке көрермендерден бөлек әртістердің өздеріне де ерекше сезім сыйлады. Жоғарғы деңгейде өткен жобаның маңыздылығын әншілер мен бишілер айрықша атап өтті. Ты прости мне, я сожалею, я люблю тебя, жизнь моя. Без тепла я тобой болею, удержать не смогли. Дәстүрге айналған жыл сайынғы облыстық көркем өнерпаздар шығармашылық байқауы мінекей бүгін біздің Қарабалық аудан төрінде жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Қазылар алқасының жақсы бағасын береді деген ойдамыз. Бүгінгі байқау фестивальдің ерекшелігі Қарабалық ауданының 95 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келді. Сондықтан да ауданымыздың намысын қорғаған барша өнер сүйер қауым, әртістер шын тебіреніспен жақсылап тұрып атсалысты. Көрермен тарапынан жоғары бағалады деген ойдамыз. Мерекелік көңіл күй сыйлаған өнерпаздарға жергілікті тұрғындар ерекше құрмет көрсетті. Сән салтанаты жарасқан фестиваль ұсынған тарту қазылар алқасының да көңілінен шықты. Берген баға жоғары. Жаркөл жағасында жайғасқан Федоровта 36-шы өнеріміз саған Қазақстан фестивалінің бұл күні асыға күтіп отыр екен. Шараға тыңғылықты дайындалғандары байқалды. Концерттік бағдарлама қатысушылары елге, жерге деген сүйіспеншіліктерін, нағыз патриот екендерін көрсете білді. Іс-шарада қазақ халқының ұлттық аспаптары мен би өнеріне басымдылық берілді. Өзге ұлт өкілдерінің де мәдениет пен дәстүрі дәріптелді. Күмбірлеген күй, әуелеген әсем ән жиналғандарға керемет көңіл күй сыйлады. Бұл іс-шараға осыдан 2 ай бұрын өз басым дайындалып кеттім. Дайындықты бастап кеттік қазақ ұлттық аспаптар ансамбліменен. Енді сол бүгінгі іс-шараның нәтижесі өте жақсы болды деп есептеймін. Өйткені осы 2 айға еңбектің жемісін бүгін ақтадық деп ойлаймын. Жоғары дәрежеде өнерпаздар өнерлерін көрсетті. Жүрелеріміз де көңілінен шығып жатқан секілді көрініп отыр бізге. Енді осы ауданымыздың жалпы мәдениет саласына келетін болсақ, бізде мәдениет саласы өте жоғары қарқында дамып жатыр. Өйткені оған бірден бір себеп біздің әкіміміз Тәуба Қайыржанұлы. Және мына мәдениет басқармасының бастығы Айнұр Төлепберген қызы бастаған осындай үлкен аға әпкелеріміздің қамқорлығының арқасында ауданымызға жас мамандар келіп, осындай қазақтың дәстүрлі өнерін насихаттап халыққа кеңінен танытып жатырмыз.
Жобаның басты мақсаты – бірлік, ұлтаралық келісім. Антымақ бар жерде береке бар. Мерекеге жиналған қауымның ортақ ойы осы. Ертеңгі күндеріне сенімді, күннен күнге әлеуеті артып келе жатқан әлеумет кәсіби әншілермен бірге шырқап думандатты. Концерттен қалмаймыз. Бұлтырда осы концертте болдық. Осын асыға күтеміз. Бұйылда ана жол балардан сұраймыз, қашан болады деп қайтады бұйын. Концерт бұл балар, көп балармында талантлы істеп жүрді. Осы бір 10 жылдан кейін, 10 жыл бұрын жаңа балар келді. Бәрі оқу өтірген, бәрі әнші, биші, ішінде өте ұнайтыны бар. Оның ішінде жас өспірімдер де осында, мында музыкальный мектеп бар. Оның ішінде би үйірмелер бар, балаларға арналған. Аудан өнерпаздары қуантатын тағы бір жайт ол жастардың өнерге бет бұруы. Жыл сайын қатарға жас әрі жаңа таланттар қосылуда. Ауылдың мәдениетіне де билік тарапынан ерекше көңіл бөлініп, саланы дамыту бойынша бірқатар жобалар жүзеге асырылып жатыр. Ал осындай іс-шаралар елді мекендердегі жаңа есімдерге жол ашатынын қуантады. Праздник культуры или итоговый смотр художественной самодеятельности – это то мероприятие, где мы можем полностью раскрыть. Өнеріміз саған Қазақстан жобасы бір жылдың қорытындысы деп білеміз. Сол үшін біз бар күш-жігерімізді салып, тыңғылықта дайындалдық. Менде өз басым аталмыш концертке бірінші рет қатысуым емес. Ол мерекелік концерт арқылы ауданымыздың мәдени ахуалы қандай екен білдірді. Бүгінгі концерт өте жоғары деңгейде өтті. Барлық әртістер бұл жобаға өте үлкен жауапкершілікпен қарайды. Сахнада қазақша ән айтып, би билеп жүрген диаспора өкілдерін, оның ішінде кәсіби әртістерді де жиі көруге болады. Концертте халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаттары өнер көрсетіп, көрермен қауымның қошеметіне бөленді. Федоров ауданының өнерпаздары да бұл бағыттан тыс қалған жоқ. Тіршілік тұзы достық атты тақырыбында көрермен назарына биден шашу шашты. Люди, которые являются и профессионалами, и действительно любителями, которые отдают свою душу. Бұл іс-шарада әрбір көрерменді ерекше қуантқаны сөзсіз, себебі әрбір шығармашылық нөмір шын жүректен жасалған. Сонымен қатар аудан мәдениеті әрқашан жаңа таланттарды іздейді. Тек жастардан бөлек орта буын өкілдері қатарға қосылып жатады. Ауданымыздағы мәдениет үнемі оң жаққа өзгеріп отырады. Жыл сайын жаңа таланттарға жол ашылып, әртістердің құрамы өзгеріп отырады. Сонымен қатар аудан басшылығынан қаржыландыру жақсы жүргізілуде. Біздің ауданның болашағы өте үлкен. Оны алдағы уақытта көре жатарсыздар. Быть объективным, я не буду сейчас раскрывать все тайны, все карты. Сонымен бірге әртүрлі этномәдени бірлестіктердің мақсаттары мен міндеттері ұқсас. Оның негізінде ұлттық мәдениеттің дамуына ықпал ету, этникаралық қарым-қатынастарды жетілдіру, халықтар арасында өзара түсіністікті нығайту, ұлттық дәстүрлерді жаңғырту және дамыту жөнінде мәдени ағарту жұмыстарын жүзеге асыру, тілді және мәдениетті сақтау, тарихты зерделеу аудан тұрғындарының ортақ ойы осы. Атышулы аталмыш іс-шарада аудан әкімі де көрермен қатарынан көрінді. Мереке соңында өнер көрсеткен талантты азаматтарға сәттілік тілеп, қолдау білдіретін сөзге тиек етті. Бүгін жақсы мереке деп отырмыз. Жылда бір келетін, сынақ беретін. Бұл сценада тек қана мәдениет саласының қызметкерлері емес, тағы да басқа өзіміздің мемлекеттік қызметкерлеріміз бар. Білім саласында жұмыс істейтін адамдар бар. Аудан болғасын өз өнерлерін бәрі көрсетіп жатыр. Іс-шара соңында аудан әкімі мәдениет үйінің өнерпаздарына арнайы көліктің кілтін табыс етіп, талант иелеріне сәттілік тіледі.